Бразилияда Конфедерация Кубогының алғашқы жартылай финалдық кездесу өтті. Онда алаңгерлері Бразилия 2-1 есебімен Уругвайды жеңді. Дегенмен ойын басында Уругвай ойыншылары басымдылық көрсетті. 14-ші минутта төреші 11 метрлік пенальти белгілеп, оны Диего Форлан орындады. Бірақ қақпашы Жулио Сезар 11 метрлікті қайтарып, өз қақпасын голдан аман алып қалды. Ал 41-ші минутта Фред есепті ашып, алаң қожайындарын алға шығарды. Наполи командасының сұрмергені Эдинсон Кавани 2-ші тайм басында таразы басын теңестірді. Ойын осылайша тең өтіп, жанкүйерлер енді экстра таймды күтуге қамданған болатын. Десе де, соңына дейін күресе білген бразилиялықтар Паулинаның арқасында жеңіске қол жеткізді. Енді Бразилия командасының финалдағы қарсыласы бүгін түнде Испания-Италия кездесуінен соң анықталмақ.